Ажырасу қоғамды алаңдатып отырған үлкен мәселе. Ең қиыны жыл өткен сайын ажырасу көбеймесе азаяр емес. Өткен жылы 55 мыңға жоқ жұп ажырасса, ағымдағы жылдың тек қаңтар-қыркүйек айларында 45 мың жұп айырылысып кетті. Көңіл жарастырып қосылған жастар көп жағдайда тұрмыстық ауыртпашылықты көтере алмай ажырасады. Мамандардың айтуынша, бүгінгі таңда ажырасудың бір себебі несие болып отыр. Әлеуметтік жағдай отбасын, ошақ қасын сақтап қалуға кедергі келтіруде. Қоңырау шалған әйелдердің көбінің жаңағы жылап, ашумен, ызамен, сондай жаңағы өкпен аздың кезінде хабарласады ғой, аффект жағдайында, жан күйзеліс жағдайында. Сондағы айтатын көбінесе жағдай сол жаңағы несенің бар енді қаржылық қиындық. Қаржылық. Бұл енді үлкен әлеуметтік мәселе ғой қазіргі таңдағы. Ол рас. Осындай дағдарысқа түскен отбасын қолдау үшін құрылған орталықтан көмек сұрап келгендердің басым бөлігі ажырасу мәселесін көтереді екен. Тек ағымдағы жылы 2143 адам орталықтан көмек сұрап келсе, оның 2000-ы ажырасу мәселесін көтерген. Өкінішке орай қиындыққа шыдамаған жұп бірден ажыраса салуды жөн көреді. Тұрмыстық зорлық-зомбылық та ажырасудың бір себепшісі. Әйелін ұрып-соғу фактілері көп тіркеледі. Бірақ дағдарыс орталығы әйеліне соққы көрген ер азаматтың шағымын қарастыруға тура келді дейді. Ко мне приходила семья. Маған бір отбасы келді. Күйеу жуас әйелінен қорқып отыр. Қолын көтеріп қалса, дірілдеп отырады. Біреуге күлкі шығар, бірақ ол шынымен әйелінен соққы көрген еркек. Әйелі мұрат, тырнайды, мазақ қылады дейді күйеуі. Мұндай жағдай менің тәжірибемде бірінші рет кездесті. Осылайша отбасындағы жанжалға тек күйеуі ғана емес, әйелдің де кінәсі бар дейді мамандар. Ал әйелдеріне экономикалық қысым жасайтын еркектер де жоқ емес. Жалақысына ішімдік ішіп, ойын құмарлыққа салатын ер азаматтардан әйелдері кетіп қалып жатады. Оның соңы жұбайының көзіне шөп салу фактілеріне әкеп тірейді екен. Просто эту зарплату берет там игромания, да, либо. Кей еркектер жалақысын ойын құмарлыққа салып жібереді, үйіне бір тиын әкелмейді, өзінің рахат үшін өмір сүретіндер бар. Мұндай жағдайда әйелдер күйеуінің көзіне шөп салады. Екі тараптан да жауапкершілік болмай, отбасы бұзылады. Дағдарыс орталықтары ажырасуды азайту үшін тиісті заңнамаға өзгеріс енгізуді ұсынады. Ажырасу барысында зардап шегетін бала үшін ата-аналардың жауапкершілігін теңестіру қажет дейді мамандар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.